Өте агрессивный бала болатын. Қай жерден қателескенімді түсіндім. 55 жыл жинаған эгомды бүгін шығардым десем, өтірік айтпаймын. Осы қиыншылықпен қалай күресуді үйрендім. Басқаша жағынан өзімді сезініп жатырмын. Тоса мырзаның тренингі менің өміріме деген көзқарасымды мүлде өзгертті. Дұрыс жолмен жүруді үйрендім. Ойлап жүрген нәрсеміздің бәріне, былай айтқанда, жол ашып берді десем болады. Өзімнің көкейімдегі проблемаларды шеше білдім. Мен барлық адамға кеңес беремін, өйстіп бәрін ішіне сақтамай, наоборот, сыртқа қарай шығарып үйренуге кеңес беремін. Мен өзім күрделі мінезімнен арылдым. Теперь я знаю, куда идти, что делать, как быть с людьми, как разговаривать с людьми. 2 күннен кейін кәдімгідей уже адамдарға деген басқа көзқараспен қарап бастадық. Аллаға мың да бір шүкіршілік, бүгін, мінекей, Эго тренингінен өттік. Маған тренинг ұнады, мен өте керемет сезім алдым. Досама мырзаға рахметімді айтқым келеді. Мен ол кісіге мың да бір алғысымды айтамын. Мың да бір рахмет мынандай істеп бергенге ше. От души прям жаным рахаттанып қалды деңізші.